Мемлекет башысының нұрлы жол жолдауы бойынша сарапшылар арасында жедел сауалнама жүргізілді. Оған Астана, Алматы мен еліміздің 14 облысынан барлығы 68 сарапшы қатысты. Сарапшылар инфрақұрылымдық даму жоспарындағы президенттің 7 бастамасынан әртүрлі әсер күтеді. Сұралғандардың 95,6% көлік-логистикалық инфрақұрылымды дамыту, экономикалық әлеуетті арттырады деп есептесе, 98,5% әлеуметтік әсер күтеді. Индустриялық инфрақұрылымды дамыту экономикалық тұрғыдан тиімді, ал әлеуметтік жағымды әсер болжағандар бұдан 1,5% аз. Энергетикалық инфрақұрылымды дамытудан керісінше әлеуметтік әсер күтетіндер басым болды. Сарапшылар тұрғын үй-коммуналдық шаруашылығын жаңғырту экономикалық та әлеуметтік тұрғыдан да тиімді боларына сенімді. Ал тұрғын үй инфрақұрылымын нығайту әлбетте әлеуметтік жағдайды жақсартады. Сауалнамаға қатысқан сарапшылар да осындай пікірде. Әлеуметтік инфрақұрылымдарды дамытуға қосымша қаражат бөлгеннен әлеуметтік әсер болатынына сұралғандардың 100% сенімді. Және соңғы 7-ші бастама бұл шағын және орта бизнесті қолдау бойынша жұмысты жалғастыру экономикалық тұрғыдан тиімді және әлеуметтік әсері де аз болмайды деп есептейді сарапшылар. Нұрлы жол жаңа экономикалық саясатына болар нәтижеге де сарапшылардың өз пайымы бар. Респонденттердің 97,1% жаңа экономикалық саясат сыртқы жағандық экономикалық қауіп-қатерлерге дер кезінде қабылданған жауап деп есептейді. Нұрлы жол экономикалық дамудың жаңа нүктелерін табуға түрткі деген пікірде. Сарапшылардың 95,6% жолдауда айтылған шаралар қазақстандықтардың үмітіне сәйкес, ал 94,1% Қазақстан экономикасын нығайту үшін ұлттық қор резервтерін пайдалану тиімді деп санайды. Экономикалық өсім және жұмыспен қамтуды қолдау шараларын мақұлдау деңгейіне келер болсақ, сарапшылардың 95,6% шағын және орта бизнес пен ірі кәсіпкерлікті жеңілдетілген несиелендіруге қосымша 100 миллиард теңге бөлуді қолдады. 92,6% 2015 жылы проблемалық несиелер қорын қосымша 250 миллиард теңге көлемінде капиталдандыруды қуаттайды. Сарапшылардың 94,1% 2015 жылы бірінші құрғақ порт кешені құрылысы, Қорғас шығыс қақпасы мен Атырау мен Тараздағы ұлттық индустриялық мұнай-химия технопаркі арнайы экономикалық аймақтарының инфрақұрылымына 81 миллиард теңге бағыттауды қолдап отыр. 89,7% 2015 жылы Экспо 2017 кешені құрылысын жалғастыруды несиелендіруге 40 миллиард теңге бөлуді. 92,6% 2015 жылы Астанада жаңа терминал салу мен ұшып-қону жолағын реконструкциялауға 29 миллиард теңге бөлуді қолдайды.